Стас Миминат Дәдән каналындасыздар. Бүгін мынау менің, бүгін бірлеріңіз менің досым. Менің атым Ораза. Сіздермен танысқаныма қуаныштымын. Иә, қуаныштымыз. Ендеше кеттік, лөзін түсіреміз. Міне, міне мынандай үйлер жуу. Күшті. Ә, не бұл қылып отырсың? Мынандай шашқа себетін осы жерде көрініп тұрған шаш деген. Ана жер- Қытайша жазу бар. Иә, қытайша жазу бар. Біз Міне оны қосайық. Қазір. Әкел, пусть. Досым Досым, сен не сепкен орнына не істеп жатсың? Септім. Қараш. Ма, құйған да жат. Ә, болды, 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 көп қышпа. Сонда. Маған неге аз? Ә, қыстық. Ай, деп жатыр. Қал былай ойнап отырмай, тағы жапсат қыз. Жапса, жапса берсін, бүйтіп ойнай бер, қара. Қа, бүйтесің, бүйтесің, бүйтесің. Мен үйреніп кеткем да ойнауды. А мен Менің бірінші- әпкем көрсетті алуа деген ойнау. Ол лезоның әр түрлісін біледі. Иә. Ол және лезон істеуді күшті істейді. Шоны. Енді оны шампуннан да істей алады, иә? Иә, тықылдайтын слайм. Мынаны біз не, А? А міне біз жай ғана дәретханаға барып келдік. Қолдарымызға жабысқанбыз, бұл да өте жабысқақ. О, менікі жабыспайды. Өйткені мен үйреніп алғам. Бір жартысын алуа жасап берген әпкем, жартысын өзіміз жасап ал- мен жасап Үйреніп алдым. жасап алдық. Мен жасадым ғой. Мен үйімде де жасадым. Шамани. Шын, үйімде жасадым. Иә? Иә. А, жасапты. Мен ана жарты қаптан алдым. Ә, ол ана жерде не жәнегі не нәрсесі түсіп қалды сол. Ә, ә, мынаны жарты бит, мынаны жарты бит. Қалай жүннен түсіп қалады? Ә, бүйтіп істеп жатқан ұшып кетті ғой. Жарты. Ол үшін төбелеспей біз не бір төбелессек, достасып кетеміз, төбелессек, достасып кетеміз мінекей. Достастық төбелесеміз, достастық төбелесеміз. Иә, сөйтеміз. Бұл екеуміз сондаймыз, ара қатынасымыз егіз сияқтымыз. Елдің бәрі айтады, егіз егіз қыздар деп. Иә, и подружкамыз. Жақын подружкамыз. Бұрындары жақын болғанбыз. О жоқ, бірінші дейін осы ауылда тұрдым мен біріншіде, ол жерде кішкене алыс болдық. Сосын екінші көшеде жақын болып кеттік та көшіп. Сосын қайтадан бірінші көшеге келдік, осы көшеге. Қайтадан. Көрсетейін ба емді бұзылған қастер жерден көрсеттік. Кеттік. Кеттік. Сен көрсете бер, мен көрсетейін. Көрініп тұрған шығар, әне, әне тұр көк, әне собор бар ғой, әне, әне тұр, әне тұр. Мамам көріп қойды. Нені? Мені түсіріп жатқанды. Мамам ба? Хи, бүйтеді ғой, не ол аға? Кім? Мамам. О, тықылдады, айтып жатыр. Енді жабысып жатыр ма? Соны айтамын деші. Міне, күшті болып жатыр. Не? О, не? Деген. Бүйтіп не істеп? Ай, Жабысқақ. қарным ашып тұр. Бар, тамақ ішке. Өтірік айтамын. Біз мынаны істеп бітірейік. Соны айтамын. Және мамам көріп кетті мен. Егер де кімге де бұл ойнайды, астана жазып лайк басып кет. Сау болыңыздар.